Еще не включила. Отлично. Да. Как у вас дела? Шума. Молодцы, шапан идет. Сейчас тоже себе найду шапан. Вы знаете, где мой? Я могу сюда как сказать. Нет, полностью. Перемет, Ахмед. Калай қалдаймыз. Алға, Қазақстан. Құрметті қазақстандықтар, парктарыңызға үлкен сәлем. Біз міне мына жерде үш кигіз үйімізді құрып, үш ту тіктік. Сосын міне ең жоғарыда біздің туымыз. Келіңіз аға. Келіңіз. Парктарымыз осы жерде, біз жиналып бірге басымызды қосып жатырмыз. Біз біргеміз. Сіздерге айтайын дегенім, алдын ала любое время может выключиться свет или блокнуть интернет у нас. Поэтому хочу сказать, что у нас тут этот... Бабек! Я могу не успеть сохранить запись, хорошо? Вот. Дулат ағаділдің анасы келді міне. Міне штуымыз тігілді. Қара бір таудың киесі, жайлар байдың киесі. Салулы төсек, салқын ей, қайда бір кетті. Мінгенді отым кермекен, кекілден аққан кермекен. Ашырдасын шығарсын, жаманан дасын дермекен. Окей, с пакет с цитрой. Только матери могут понять, что такое потерять ребенка. Нету слов, чтобы успокоить человека. Только. Сабрит, Сабрит. Сабрит, Сабрит.
Мынынау Гүлнар қасындағы келіншек бұл Дулат ағадылдың әйелі. Вот это вот жена Дулата Гадила. Я не знаю, как можно успокоить мать, что сказать. Это большая утрата, и ничто не может успокоить сердце матери. Поэтому я прошу Казахстан полностью поддержать. Всегда поспешите выразить соболезнования людям, которые потеряли своих близких. Хотя бы наши теплые слова, поддержка поможет облегчить боль матери. Тем более тогда, когда сын умер, убит был жестоко. И всю жизнь был занят не тем, чтобы построить вот этот дом, и не тем, чтобы обеспечивать детей, а тем, чтобы объединить казахов. И вот под этим флагом сейчас здесь вот казахи объединяются. Его смерть не зря. Казахи, объединяйтесь. Объединяйтесь, пожалуйста. Объединяйтесь, пожалуйста. Я прошу вас всех объединиться. Сколько еще может продолжаться этот беспредел? Сколько еще? Сколько еще? Сколько еще? Я вас прошу, объединяйтесь. Пока еще не была жертва. Я прошу вас всех объединиться. Я прошу вас всех объединиться. Мы вымрем. Мы вымрем, если не объединимся сейчас. Я прошу вас, не бойтесь. Я прошу вас, не бойтесь. Вот маленький. 7 лет. 7 лет. 7 лет. Сен ше мен сағындым ба? Кеп құшақта сайшы. Келдерінде сиясындар. Ай, қандай ауырсындар. Қандай ауырсындар. Мен әдемі кеттіпін ба? Иджаным су. Иджаным су. Екемді суат сұм ойнадық қой, е? Анда, сағы бір мұсық жүрекен. Кәні? Сапсар. Сапсар мұсық ба? Вот сын Дулат Агадила, младший. Дулат ағадылдың кенже ұлы. Атың кім айтшы? Аблайхан. Аблайхан, неше десін? Жеті. Жеті десін. Руың кім? Қырық мылтық. Иджаным менің. Тағы ойнаймыз е? Күн шықсын, сол кезде бірге ойнаймыз е? Басқа ойын ойлап тұрбайық. Доп бар ғой осы үйде. Доп алып келді. Доп алып келді ғой, білесің бе? Мысықта алып келі ма? Иә. Доп алып келді. Мысықты алып келем ба? Мысықты да. Алып келші бар. Келе ғой, сен де құшақтай. Сен айтшы, сен кімсің? Қасымхан. Қасымхан, неше десін? 8. Папаң аты кім? Ағадым Дулат. Маманың аты кім? Маманың аты? Гүлнара. Маманың атын ұмытқаным ба? Анашының атын. Маса шағылыпты ғой сені. Маса шағылыпты ғой. Мен сені сағындым ғой, білесің ба? Қандай
Құрметті қазақ халқы, бұндай жауыздық енді қайталанбасын. Бәріміз жиналайық. Всю жизнь человек собирал нас всех под одним флагом. Хотел собрать, мечтал, сделал для этого все, но не увидел своими глазами. И увидят. Увидят. Увидят его дети, его близкие. Как Жанболат говорил, его сын. После смерти отца сбывается его мечта. Под одним флагом собираются все. Пожалуйста, казахи, казахстанцы, любимые, давайте не будем безразличны. Джиналайк бармыз. Қорқпалыңыздар ештемеден. Сіздер қорқа берсеңіздер, біз ешқашан жинала алмаймыз. Батыл болыңыздар. Бізден артық болмасаңыздар, ешқандай жерлеріңіз кем емес. Мама, мен шапаным бартын бір жерде, қазір тауып киіп аламын. Міне келді мама, былайқан келді нанғары. Міне. Қалай таппадың? Қалай таппадың? А? Иә. Дулат ағадың кенжесі. Міне, тоже кішкентай ұлы. Мені жақсы көреді ғой. Екеуміз суатсы ойнағанбыз. Мысықты таппадың деп келді ғой. Мысықты таппадың деп келді ғой. Бізде тағы оны мысық қайда? Біз неде мысық көп қой? Қазір тауып аламыз. Көп мысық көп. Мысықпен ойнаған жақсы көресің, иә сен? Иә? Қарышмаған? Кіргізбейші. Міне осы барлығымыздың балаларымыз. Міне тәтесі мен құшақтайын дейді тәте сені. Құшақтасыншы. Тәтелер жақсы көреді сені, көрдің ба? Бәрі саған подарка келіп береді күшті. Апасынан алмай кеткен, да? Иә. Золотой ғой, алтын. Мен менің мамам ғой, менің мамам. Құшақташы менің мамамды. Бір рет зират басында естіп, Құран бақыштап біткеннен кейін Абылайханның әжесін жұбатып, анасын жұбатып атсақ, Абылайханымыз да жылап қапты ғой. Мен балама десем бе? И жаным мен. Мен балама. Ағасы қорғап жүр екен ғой, өзі ағасы қорғап жүр. Ағасы қорғап жүр. Мысық іздейміз ба? Мысық іздейміз. Қазір мысық тауып аламыз ғой. Кішкентай ғана кішкентай. Здравствуйте. Мен Дулат ағаның кенжесі. Мен бұрын тағы бір күшік алып келдім. Күшік алып келдің ғой, сол күшік бар, осында қазір іздейміз ол күшікті. Сұрасың. Иә, ол күшік осында жүр. Қазір тауып аламыз. Сәлематсыз ба? Мен Дианамын. Мен Мұқазан. Мұқазан. Қай қаладан келдіңіздер? Біз Қарағандыдан. Қарағанды? Саран. Саран, қош келдіңіздер. Мама Қарағандыдан келіпті. Тоже. Саран. Здравствуйте. Я Диана. Каждый день смотрю тебя. Да? Каждый день смотрите. Рахмет сізге үлкен. Вот это молодцы. Қарағандинцы много. Алабай. Мысық іздейміз ба? Қазір барып іздеп тауып аламыз, иә? Ей, сен амандасуға бардың ба? Аяру ме, таты кім еді подружкаңның аты? Әлі ұйықтап жатыр, ұйқыласы екен, иә? Сен ерте тұрады екенсің ғой, иә? Сен вообще ұйықтамайсың ба? Да? Да?
Саған Дулат ағадылы құдасы қойпты деген қызың аты кім еді? Сенің қызың аты кім еді? Папан құда түсіп қойған. Айару ма? Айарудан кейін де көп қыз болады деп айттың ғой, е сен? Е, айтсыншы. Қазір де көп қыз ба сенде? Молодец. И жанысың. Да, неше үшеу ма? Алтау ма? Мә, қазір мен көп қызым көп дейді, алты қызым бар дейді. Иә, Абылайхан, кенжесі. Кербез тәте. Кербез тәте күшті. Құшақтайсың ба, Абылайхан? Құшақташ кербез тәтені. И кішкентай ғана ой шет кетіп бара тұрған жерде біздің әйел адамдар шетпен жүреді көрдіңіздер ма? Бізде әйел адамдар шапан киіп атқа мініп ай осындай заманды көріп жатырмыз, құдайға шүкір, еркіндікке қол жеткізіп жатырмыз. Кулебаев Масимов, сендерге бір екі күн қалып білесіңдер ма бұл режимді ұстап тұруға? Мысық іздеуге барайын деп жатырмын мен, мама. Ананы түсіріп алайық, жүр. Қазағымыздың батыры Дулат Ағаділдің шаңырағына арнайы Сембаев Серіктің шебе туған ағамның қолынан шыққан бұйым осы Ұлан Байтақ жерімізді ата-бабаларымыз біз үшін найзаның күшімен, білектің күшімен осы қалқанның қалқасында тұрып қорғап қалды ғой. Осы қалқанды мен Дулат Ағаділдің рухына арнап символ ретінде қазақ халқына қорған болды. Қаншама халықты оятып, мынандай халықты оятып кеткен Дулат батырымыздың көрген сайын мен қолым бос емес тұр. Дулат Ағаділдің кенжесі көрдім. А мынаны түсіріп берші, мен түсіре алмаймын да. Мынаны жақсы қара. Сізге қарашы қызым, әдемілеп түсіріп алайық. Беріп жатырыңыз, соны түсіреміз. Беріп жатырыңыз сіз. Түсірдіңіз, күшті түсірдіңіз. Көп түсірдіңіз. Тоқтаңыздар, тоқтаңыздар. Жамаңыз сәде, не қылды? Кішкене тоқтаңыздар солай. Бұлар бауырымыз ол қазақтың батыры ғой. Айналайын, қазақ елі. Сіздерге мың ризамын, басымды иіп, тағзым етіп сіздерге алғысым шексіз алғыс айтамын. Менің дұратымды сіздер, құрметтеп, мына ата-бабамыздан алған мұрағатымен осыны істеп, Дулаттың көрінгенін қойқанын, Дулаттың көрінгенін қоямын. Сіздерге деген енді қазақ еліне деген, қазақ қай ел болса да қазақ халқына деген алғысымды, басымды иіп, анамын ғой. Сіздердің бәріңізге де зор денсаулық тілеймін, Құдай сіздерге қуат берсін, аман болыңыз бәрі, рахмет бәрі. Басым дейін қазақ еліміне, басым дейін рахметімді айтамын. Біз сізге енді бақыз, сізге енді бақыз, Дулаттай азаматты дүниеге әкелген сізге енді. Қанша халық оянып, ешқандай осы уақытқа дейін қанша митингке шықса да ояна алмай жүрген қазақ бірігіп бас бірігемей жүрген қазақ болды. Дулаттың қазасынан кейін басы бірікті ғой. Дулатқа қазақ халқы қарыздар. Алла тағалаға да бір осы халықты оятатын бір шахит керек болған шығар. Дулат бауырымыз, Дулат құдасым менің, халқы үшін шахит болып кетті ғой. Жаны жаннатта болсын, жатқан жері жаннат болсын, Алланың шапағатында болсын, артында ұрпақтарына шапағат шуағын шашып болсын, әрдайын. Бүгімен оята берсін халықты. Осындай батыр арналар көп болсын. Батыр арналар. Халқым, менің әкемде ақын болса, осы жерге жиналып жатқан барлық, мына жерге жай адамдар жиналмайды, мына жерге жиналып жатқан халық. Ол текті ұрпақ, бөрінің түтін емген ұрпақтан қалған текті ұрпақтар қана жиналып жатыр. Осы менің әкемде ақын болғандықтан осы заманға мұна шіріген билікке өкпелі кетті дүниеден. Сол өлең жазып жүр. Қазір оқып берсем, қазір кітабын алып берем.
халықты оятатын рухани өлеңдер керемет енді. Сондай керек болып тұр. Ну, а у Рэкингс мистер. Ну, стоп, тұрса? Аха. Ауыр болса айтасыз ғой. Дулат ағадың Қасым хан қайда екен? Қасым ханды көрмедіңіз бе? Көрістің бе? Қасым ханды алы кеше? Абылханның ағасы сегізде. Міне кішкентайы Дулат ағадың қазір Қасым хан келеді. Абылай хан 6-да, Қасым хан 8 жаста. Пайдаланып айтып қалаймын, әкем қабылқаға айта қанулы қайтқанына 3 жыл болды. Осы кісіні бұл өзі активист кісі, заман сөйлеті деген өлеңін оқып берейін. Сырты жалтырап, сұрланған заман, іші қалтырап, сұрланған заман, мал жоғалса басқан садаға, адам жоғалып ұрланған заман, бала періште бауыздалған заман, осыны айтуға ауыз барған заман, әділетті іздеп ала сұрғанда пара беру парыз болған заман, ұлт айырылған тұнықтан заман, атаның жолын ұмытқан заман, дүниенің төрт бұрышы мидай болып ұрыққан заман, айтқызған әні зар болған заман, татқызған дәмі зәр болған заман, ар ұятты ақшаға сатқан залымдығы заң болған заман, қыранды құзғын билеген заман, әлсізді арсыз илеген заман, өтіріктің қара бораны көз ашыстырмай гүлеген заман, жақсы мен жаман аралас заман, қой мен қасқыр қоралас заман, ертеңі аманат алла өзіңе, әйел жартылай жалаңашы заман, жүгізілдей ауыр заман, елке жара жауыр заман, үміттің оты жарқ етіп еді келдіме деп тәуір заман, саясат сұмдық айла заман, әділет шындық қайда заман, көңіл құс құлап егінен темір құс қонды айға заман, көз көрмеген туғалы заман, ұлдың құлағы сырғалы заман, алаба жақты әсемдік деп қыздың қиялын ұлады заман, шенділері шуылдақ заман, шекпенділері дуылдақ заман, біреуге қатқан қаранан болса біреуге майлы қолдар заман, талантты тамтық күндеген заман, осы өсектің отын үрлеген заман, шырмауыққа шырмалық шындық шаңырағы күйреген заман, ақын арттап жүреген заман, әкім шарптап үдеген заман, әкім үдесе үдесін аз күн, үдейді өлмей бұл өлең заман, сор маңдайы сан мың заман, не болар екен алдым заман, көзбен көріп сөзбен өріп суретіңді салдым заман. Осы кітапты мен апайыма табыстаймын. Қазір мұны заңсыздық заманы болып заң бар, бірақ қағаз жүзінде ғана. Қасым қаңай. Ал мына жерде Дулат ағаділді өлтірген адамдар жазаланбай жатыр. Біз соның заңды түрде жазалануын талап етеміз. Бірақ заңды бұрмалап жатыр. Қайдағы экстремист? Экстремист биліктің өзі Дулатты өлтірген. Дұрыс. Кімді Аманбекені өлтірген, Серікті өлтірген, кешегі қарлығаштарды өлтірген. Міне осылардың өздері экстремист. Дұрыс. Дәу кезінде Заманбек Нұрқадиевті, Алтынбек Сәрсенбаевті кім өлтірді? Мінекі осы экстремист өлтірді. Сол үшін мына жерде қарапайым халық ешқандай экстремист. Ешкім айта алмайды бұны. Екі кенжес. Бірақ заңды белшесінен басып отыр мына билік. Сол үшін мына билік жазаларыңды аласыздар. Қазірден ойланыңыздар. Сіздер қарабет тізіміне енгенсіздер. Сол қарабет тізімінен өшірілу үшін сіздер өздеріңізді ақтау үшін өздеріңіз. Бұл кісі Минагүл Тәте Алматыдан келді. Сондай қарабет емес екендеріңізді дәлелдеп сол кезде сол қарабет тізімінен өшірілесіздер. Соны біліп қойыңыздар. Қарабеттер, сол үшін қарабет тізіміне енбей, қазірден ойланыңыздар.
халықтың жағына шығыңыздар. Мына жерде халық көп. Сіздер азсыздар. Міне аз уақыт қалды. Сол үшін ойланыңыздар. Нина Гүлтәте біздің ең мықты активист, патриот тарымыздың бірі. Шапалақтамай қойық, иә. Мына билік бір дулатты өлтірдім деп тағы басқа да белсенділерді қудалап жатыр, ұрлап жатыр, өлтіріп жатыр. Бірақ біреуін өлтіргеннің артынан, әрқайсының артынан 10-20-сы қоянып жатыр. Иә. Әр адамға бір 10 адамның ішінен 10 қоянады. Сол үшін ойланыңыздар қазір. Төбемізде дрон ұшып жүр әні. Үкіметтің жібергені. Аңдып отыр артымыздан. Көз жасымызға қарамастан бір сыйластық жоқ, келіп естіп халық жиналды ма жиналмады ма деп қорқып дірілдеп бұттарына түсіп тығырыққа тірелгендерін дәлелдеп отыр. Балалар кішкене ұстап көргісі келіп тұр, ұстаңдар, көріңдер. Күшті ма? Ауыр. Ұстай ғой. Күшті қасымған ұстай ғой. Ұстап тұрсың ба? Ай, молодец. Кенжесі мен ойнаған жақсы көреді, сүйкімді. Күледі, тез күле салады. Жылап тұрса да. Екеуі сүйкімді. Жанларым сол. Осы тудың астына жиналайық бәріміз. Келіңіздер, құрметті ағайын, құрметті қазақ халқы. Біз сіздерді күтеміз, әлі де кеш емес. Бүгін келіп көрмей жатсаңыздар да келіңіздер. Дулат, мыңдаған дулаттар неге келеді? Әлі де біз жеңеміз, жеңіске жетеміз. Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Біз жеңеміз, алға Қазақстан! Дұрыстан шағайын, үлгір ашапар. Мына жерде істі қалай қандай жағдайды болып жатқандығы баяндама жасайын дейді жаңа айтып соған қатысасыз, содан кейін кім Гүлнар қайда? Жүр, мысығыз дейік. Ағайын, жүр. Дулаттың қаза болғанын жағдайындағы іс туралы баяндама жасайды қазір. Жаңа күн кешіп, Дулаттың анасы келіншегі Гүлнар. Қаз қастыра тұр, иә? Бірдеме істейін деп жатыр, көріп алайық не істейін деп жатқан қызықшы. Бибігүл, сіздің атыңыз кім? Диана. Айналайын, қызым, көрдік ол арманда жоқ. Бақытты болып отырам. Рахмет. Айналайындар, аман болыңдар. Рахмет. Батырларым. Міне Дулат ағаның кенжесі. Өмірлі болып отырам. Атаң сияқты батыр бол. Рахмет, қарындасыңыз. Бәрі сүйіп тастады ма сен? Бәрі сүйіп тастады ма? Жарайды. Енді айтам, шүлкілдік пе сүйіндер деп айтам енді, е? Қазір мен әжіре сөз сөйлейін деп жатыр. Жүріңіздер, мен сіздердің қастарыңызға көрсетейін. Кішкентай мысық бар, соны тауып алсақ сумен ойнаймыз, е? Жоқ, кішкентай тағы да бар. Сүйкімді сап сері. Я, тағы біреу келді ғой қонаққа. Сары емес, еще бір кішкентай сұр мысық келді. Ақ сары болады? Я, ақ сары ол үлкен ғой. А, я, мен түсіндім сен қандай мысық айтып тұрғаныңды. Қазір де мекен театр. Естіп алдық қой, не айтатын? Один. Гүлнар. Бір. Апа, келіңіз, келіңіз. Ке, апаны өткіз жүр, әжін. Атарым, аман болыңыз. Құзырда көптіңіз, көріп адыңыз. Бір екі үш, один-два. Қалтар, ұйықтамады, сіліге сама сетпекке ойлайын деме.
Дулада қазылдың өзі арамызда болмаса да, мен өлеймін жұмақтың төрінде отырып, қазір біздің басымыздың қосылып атқанын көріп, қуанып жатыр. Арман орындалған. Түсірдім дронды. Қазір сөз сөйлейін деп жатыр, соны тыңдайық, иә? Бір екі үш төрт. Жаңбырдың шамалы не етіп отыр екен? Қаз, Жәке, арын баяндама жасасын. Ал, ағайым, бүгінгі жиынды басқарып, нұсқа жасайтын арын ағамыз. Осы кісіге құлақ салыңыздар. Содан кейін Жанат Нұркешев, содан кейін Дулаттың мамасы, келіншегі қылмыстық іс туралы баяндама жасайды. Соған құлақ салыңыздар. Осын тыңдай. Арай екен. Қалас құлама ғалекум әлеубет. Алтай менен әдемемдерді көрінейіндіп елге бер шығып тұрмай бетпенді. Сонау Алтай менен Атыраудан, Атыраудың ортасындағы қалың қазағым, қош келдіңіздер. Бұл жерге барлықтарыңыздың келіп тұрған себептеріңіз белгілі. Оны қазбалық түп-түптеп айтемірудің қажетті шамал деп есептеймін. Ол арғайсыңыздың жүрегіңізді түкірдіңізді жатқан нәрсе, соны бір-біріңізге айтсаңыздар, жеңілдейсіздер бір, екіншіден біздің 100 жылдан бері бас қосылмаған басымыз енді қосылып жатыр ағай. Бұған 100 жыл болыпты. Кейтіп осылай басымыз қосылмаған қазақтың бас қосылмай кетіп. Сақтап үлгірмеймін, жазып Осын шама халықтың қабырғасын қайыстырып жатқан нәубет ауыртпалықтар сіздің әрқайсыңыздың жүрегіңізді түкпірінен түртіп өшерге алып кеткен есептеп тұрмын. Сол осындай қиын нәубетте жағдайларды сіздердің алдарыңызға арнайы жария ету үшін осы астың алдында шамалы ғана уақыттарыңызды алып, Әс басынан бастап қалай жалғасты, қалай жалғасып жатыр, қандай әділетсіздіктер орын алып жатыр. Осы жерден анау YouTube-тан көргеннен көрі, осы жерден анық өздеріңіз, көздеріңізбен, құлақтарыңызбен естіп, қанқандарыңыз дұрыс деп есептеп, қарекетке жарты сағат уақыттарымыз алармыз. Қаныңыздар, қандай әділетсіздіктер болып жатыр бізде. Мінекей, алдымызда Гүлбара шапай отыр. Жанат ағамызда тұрып осы ұстың басы қасынан бері шақ болып жүрген Дулаттың жұбайы Гүлнәр. Менагүл апай. Бастай беріңізді, қайсыңыздан бастай беріңіз. Жанат аға, сіз бастаңыз аға. Микрофон. Дулаттың өліміне байланысты қолмасын қысқартылды. Прокуратура, қалан прокуратура қысқартты. Сонымен ол іс біткен соң жаңағы құжаттармен танысамыз дегенде бізге сол видео көшірмелерін берген жоқ. Сонымен қосымша бұрынғы Дулаттың өзіне қозғаған қылмысты құжаттары бермей жатыр. Сонымен біз үш арыз бердік, бірінші маусым күні, төртінші маусым күні, сосын ақырғысы мынау бір ай күтіп, 30-шы шілде күні бердік. Енді осы, сосын жаңағы біздің жігіттер қолғанымен, белсенді азаматтардың үстінен қылмыссыз қозғау отыр, 274, екінші бап, екінші тармақ, Қайрат Сеткерейев бар, Медет деген арыстан бар. Ол ұста қысқатқан жоқ, ол ұст бара. Жалған не жүрді деп, сол Дулат несін, видеоларын берген жаназасын. Ал енді мұнау Гүлбара шапай, сізден бастайып. Мұнадан бастадым, Тоқаев құбердім. Сәлемдер сұлдарына қазақ елі. Ең бұл атаға дейін анасын, осы
Обращение жасаған болатын, сол обращение маған түркі өнегі бас тартып мағамнан да өтініш жіберді. 8-ші маусым күні маған осы хатты, жаңағы өтінішті маған қайтарып жіберді. Жауап жоқ, былай айтқан. Тоқаев қараған жоқ. Тоқаев өзі қараған жоқ. Бер жағындағы секретарлары маған жай қағазды жібере салды. Одан кейін де бірнеше хаттар жазып жатырмыз. Біреуіне жауап жоқ. 3-4 хат жаздық, сезон үстінен де хат жаздық. Даже сезон үстінен жазған хаттың ответі де жоқ. Негізінде сезонда барлық бәле сезонда болып тұр. Сезон ішінде камерадан мен көріп тұрмын. Сол камерадағы өтінішті бізге берген, мені берген жоқ, өтініш жаздық. Адвокатым жазды, жолдасы жазды, мен жаздым. Үшеуміз де жаздық, ол даже көрсетпейді. Ішінде отырған төрт жаңағы неден рұқсат керек деп. Оның екеуі Өзбекстан азаматы. Өзбекстаннан біз азық не сұрауға міндетті емеспіз. Қалған екеуі 20 жасар бала, егер үлкен қаражымен ұсталған, сотталған балалар. Сон біреуі тоже крупный грабежбен ұсталған жас балалар. Олар детдомовский балалар, бірақ енді сол менің шағымды маған бермей отыр. Енді КПК 200-ші бап бойынша Нұрсұлтан қаласының прокуратурасының қылмыстық іс материалдарын беру бойынша әрекетсіздігіне шағымданғанмын. 6-шы айда 2020 жылы прокуратураның бас орынбасары Әбіл 24-ші 6-шы айда нөмірі 2-16-20-09-592 хатына шағымдануға қатысты. 2020 жылдың 25-ші мамырында жедел тергеу тобының жетекшісі қала прокурорының көмекшісі әділет кеңесшісі Накишев Дулат Ағаділдің қайтыс болу фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу тексеруді тоқтату туралы қаулы шығарды. Бірақ осы уақытқа дейін сотқа дейінгі тергеп тексеруді жүзеге асырған Астана қаласының прокуратурасының кінәсіне қорғаушы қорғаушы талап 207-121-0013-1558 қылмыстық іс материалдармен бейне материалдармен материалдарының көшірмесін таныстыруға қатысты процестік және конституциялық құқықтарды іске асырмады. 2020 жылы 25 мамырда нөмірі 2-16-20-07-894 қатарлы жәбірленуші өкілдері Жолмұханбетов Қанат Шакирович, Жолмұханбетова Гүлмира Жолмұханбетова, Қасымханова Гүлмира, Алматы облыстық қалалық адвокаты Нұрпейісовтің атына жетекшісі Накишев ЕЦ 166 нөмір 1 мекемесінің Т.И. 12-де Дулат Ағаділдің қайтыс болу фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру жөніндегі тергеуді іс қимылдарының аяқталғаны және қылмыстық құқық бұзушылықтың оқиғаның болмауына байланысты К-35 бабы 1-ші бөлім 1-ші тармақшасы негізінде істі қысқартылғаны туралы хабарлама келді. КПК 71-ші бап бойынша сәйкес қылмыстық
қылмыз, процессуалдық кодекс. ЧПК деген. Аха, қысқайтып отырмын. Қылмыз сәйкесіне құқық. Бұзушылық өзіне тікелей моральдық та, тәндік немесе мүліктік зиян келтірді деп пайымдауға негіз бар. Тұлға қылмыстық процесте жәбірленуші деп танылды. Шынында біз ең қымбат адамымыздан, ұлымыздан, жарымыздан, бауырымыздан айырылдық. Оны Целиноград ТП қызметкерлері қызметкер 2020-24 ақпан кешкі сағат 8:30-да үйден тірі және сау күйінде алып кетіп 2020 жылдың 25 ақпанының таңертеңгі сағат таңертең ол белгісіз себептермен Нұрсұлтан тергеу изоляторында қайтыс болды. Біз КПК 71-ші бап 6-шы бөлігіне сәйкес ол қылмыстық іс бойынша жәбірленуші бола тұрып басқа құқықтарымызды қатарында 11 сотқа дейінгі тергеп тексеру аяқталғаннан кейін істің барлық материалдарымен танысуға одан мемлекеттік құпияларды құрайтын мәліметтерді қоспағанда кез келген мәліметті және кез келген көлемде көшіріп алуға 18 қылмыстық процесті жүргізілген оның әрекетіне әрекетсіздігіне шағым келтіруде. Іс бойынша келтірілген шағымдар прокурордың өтініш хаттары және наразылық туралы білуге оларды қарсылықтарға білуге және олардың қарауға қатысы құқығымыз бар. Салдарында адам қайтыс болған қылмыскер түрлі түсті қылмыстар туралы істер бойынша жәбірленушінің осы бап көздеген құқықтарының қайтыс болған адамның жақын туыстары жұбайы зайыбы жүзеге асырады. Егер жәбірленушінің құқықтарын беруге қылмыстық құқық бұзушылық арқылы моральдық зиян келтіргені бірнеше адам үміткер болып отырса, олардың әрбірі жәбірленуші болып таныла алады. Бірақ біздің жақын адамдарымыздың қайтыс болу фактісі бойынша ешкім мүмкіндік пен айып тағылмады. Ешкімде күдік пен айып тағылмады. Дулат ағатының өліміне қатысты Целиноград ТБ қызметкерлері мен 766 ТИ-12 қызметкерлерінің қылмыстық жауапкершілік тарту арыздарымыз А2 тіркелмеді, СДТБТ-да тіркелмеді. Осыған байланысты бұл қылмыс РК-430 бабына сәйкес жасалған болып отыр. Нұрлан Нәкішев 2020 жылғы 26 мамырында өзімнің хабарлама КПК танысу құқығы екенімізді және сотқа дейінгі тергеп тексеру тоқтату туралы қаулыға шағымдану тәртібін түсіндіремін деп жазылған. Алайда ол хатқа қылмыстық іс материалымен танысу құқығы да қылмыстық істі қысқарту туралы шешімге шағымдану тәртібі де түсіндірілмеді. Бұл хатта оңай түсініктемелер мүлдем жоқ. Біз 1 август 6 ай Нұрсұлтан қаласының прокуратурасына 105-ші бабы бойынша қала прокуроры Мырзакиров
Мырзакировке шағым кез келген кез шағым мен келген кезде Накишев сотқа дейінгі тергеу материалдарын бейне көшірмелер беру. Уәде берді. Өтінішті өтініш хатты қанағаттандырудан бас тарту туралы 2020-03-06-ында қаулы былай делінген шағымдану үшін біз оны толығымен беріп отырмыз. Нұрсұлтан қаласының прокуратура бірінші орынбасары аға әділет кеңесші Әбілов СДТБТ 207-121-1558 тіркелген қылмыстық істің материалдарын қарап мұны анықтады. 2020 жылы 19-шы маусымда қылмыстық іс материалдарымен танысу кезінде жәбірленуші Болат Ағаділдің өкілдері атынан Жолмұхамбетова адвокат Қалым Нұрпейісов заттай және дәлелдемелер ретінде іске қосылған бейне материалды көшірмесі беруін туралы өтініш хат келіп түсті. 2020-30-маусым арнайы прокурор Нұрсұлтан қаласының прокурорының көмекшісі Накишев 289-296 көрдіңіз ба, мына жерде нұр азаттық, сондықтан бізде интернет өшкен жоқ. Обычно бізде интернет өшеді. Интернет өшпегендіктен мынандай міне адамдар келіп, мынандай көрдіңіздер ма? Режим нені жіберіп отқанын осындай сатқындарды. Осындай. Сол үшін бізде интернет өшкен жоқ. Мынандай кісі 26-27 кемеді. Бұл кісі не үшін қазір келіп тұр? Міне азаттық. Привет. Азаттық кел. Бізде білес ба, бүгін интернет өшірген жоқ. Өйткені сіздер келіп отырсыздар. Обычно бізде интернет өшеді. Өшкен жоқ, өйткені азаттық, нұр азаттық келіп отыр бізге. Сондықтан бізде интернет өшпей жатыр. Оның алдында өшті. Өйткені мына жерде амондар бізді блокировать етіп, интернетін өшіріп. Солай. Вот. Благодаря Нур Азаттық нам не отключили сегодня интернет. Нур Азаттық сегодня приехала. И благодаря им наш интернет работает сегодня. Вот. Вот. Это и есть правда. Это и есть правда, потому что в прошлый раз на похоронах везде отключали интернет. И даже білмейміз ғой, тілші ма, дұрыс адам ба, білмейміз ғой. Сондықтан Нұр Азаттыққа істеп жатқанына білмеймін ғой. Олар спокойно келді, бізде интернет істеп жатыр. Айтамайым, но дұрыс. Дұрысын айтты. Байлар бостандығы және басында жеке басына қол сұғылмауы айыппұлдан және азаптаудан және адамгершілікке жатпайтын қарым-қатынасты ерікті түрде қамауға алудан ұстаудан немесе
немесе жер алдардан алдарудан құлдықтан және жеке өмірге ара. Коротко. На қазір мына соткасы зарядкасы бітеді, мына телефон Фейсбугынан Диана Баймағамбетованың жәбірленуші ретінде енгізсін деп. Өйткені мен бүгінгі күнде Долатаға деп сотталған жоқ, ата заң бойынша оның кінәсі алыстан келіп отыр. Осыншама беш бармақ. Нұржан, мынандай ет. Міне осындай қазанда тамақ пісіріп отыр. Диананы көрмедің ба? Зарядкасы бітейін. Қайтадан іс қозғалсын деп сол мәселені барлығы халыққа жеткіземіз деп осына жазып отыр. Гүлбар аша. Солай ғой. Диана, су осы енді. У тебя зарядка заканчивается. 20%. Құрметті қазақстандықтар, мен телефон мүшін деп жатыр екен. Арғарай Бибігүл мамайдың эфирін көре бересіздер ғой. Пауэрбанк бар еді, өз түсіре береді. Мен сіздерге рахмет айтқым келеді. Барлықтарыңыз үстіп қосылып, біздің дұға асымызға белсенді атсалыстып, ұйымдастыруымызға көмектесіп жатқандарыңызға. Мен міне Дулатаға дұлын кішкентаймен ойнап жүргенмін. Өйткені мені жақсы көреді, мен де оны жақсы көремін. Үстіп әңгімеміз жарасып, мысықпен ойнаймыз, итпен ойнаймыз, сөйтіп жүреміз. Мен сіздерді өте қатты жақсы көремін. Күтемін, бүгінге үлгермесеңіздер де келіңіздер, көңіл айтыңыздар келіп. Дулат Ағаділ біздің батырымыз, барлық басымызды жинаған адам. Мен сіздерді өте қатты жақсы көремін, сыйлаймын. Қазақстанның болашағы керемет болады. Ештеңе етпейді, көп адамдар ренжітіп жатыр, көп адамдар түсінбей жатыр екен. Бірақ сонда да енді жүрегіміз жылы, соңғы киімді шешіп беруге дайынмын. Сондай адамдармыз ғой. Поэтому бәрі жақсы болады. Түсінбей қалдым ба? Жақсы, сау болыңыздар.